Барлықтарыңызға сәлем. Бүгінгі видео жай ғана влог форматта болмақ. Яғни бұл видеодан көп күтпеңіздер деп айтқым келіп тұр. Бұл видеода ақпараттық, немесе жергілікті адамдармен әңгімелесу, қаланы көрсету, аралау деген болмайды. Осы видеода біз Өзбекстаннан Қырғызстанға Қазақстан арқылы барғанымыз туралы. Неге осы видеоны мен түсірдім? Өйткені көрермендер арасынан көптеген адамдар сұрап жатады. Неге сен белгілі бір мемлекетке барғанда сим-карта алу, банкоматтан ақша шешу, қонақ үйге орналасу дегендерді көрсетпейсің дейді. Жай ғана осылай бір мемлекеттен тап боласың деп жатады. Ендеше міне мен сіздерге осыны көрсету үшін влог түсірдім. Ал Қырғызстан туралы ақпараттық видео, жергілікті адамдармен әңгімелесу, қаланы аралау, көрсету деген бұл дейтін алдағы видеоларда болады, бірнеше видео болады алда. Сол видеоларда сіз Қырғызстанмен танысасыз. Ендеше жаңа видеоны, жаңа влогты бастайық. Тағы дайда кетейін, бұл видеодан көп күтпеңіздер. Барлықтарыңызға қайырлы таң. Қазір бізде Өзбекстанда жүріп жатқан соңғы сағаттарымыз, өйткені біз дейтін қазір Қазақстанға оралайын деп жатырмыз. Бірақ Қазақстан арқылы біз Қырғызстанға барайын деп жатырмыз. Біздің жоспарымыз қандай? Қазір біз Ташкенттен Шымкентке барайын дейміз. Шекараны кесіп өтіп, сосын Шымкенттен Қордайға дейін таксимен жетейін дейміз. Шамамен 500 шақырым. Кейін сол Қордай шекарасынан бүгін кеште Бішкекке жетіп қалайын дейміз. Қырғызстан мен шекара ашық. Біз дейтін ұшаққа билеттерді іздедік. Билеттер өте қымбат. Біз өткені алдын ала жоспарламадық бұндайды. Негізі біз Душанбеге барайын деп едік. Тәжікстанға. Ташкент, Душанбе, билет бағасы 30 000. Бірақ Душанбедан қайтуға, қай жаққа болса да, билеттердің барлығы қымбат. Ішті кітап? Жоқ, бір-бір. Аз болмай ма, бір-бір? Бір-бірден жеп көрейік. 6 000. Амы тұндай да, давай, давай. Чай ба ма? Чай. О, саналар қайна я, өзі өзі қызмен. Ассен кеу. А, өзім аласында сөз. Өзі-өзіме қызмет дейді. Мұнда шай деген тек шайниктермен тұрады екен. Стакан деген жоқ екен. Сондай самса да, ана неде жегенде. Бісміле деп істейік. Құры жақсы ма? Мұқты. Да? Неден жаман емес, кеше Гранд Самсадан жаман емес. Бірдей, бірдей қо? Сапасы бірдей бай арасы. Дәмі дейді. Бір-бірден жейміз ба деп едік, бірақ Самсадым дәмді болып тұр, сондықтан тағы бір-бірден алдық. Қазақстанмен шекараға жақындап қалдық. Біз... Справка. Не алмайсындар деймі? Справка. Справка ма, регистрация ма? Білмеймін. Мені осындай бір Черняевке деген ауылға келіп бастады. Шекараның пунктіне дейін шамамен 500 метр жүру керек екен тағы. Бұл дейтін мені шекара пункті. Қараңыздар, қанша адамын кезетір.
Там арасында неше қазақ бар екен. Адам өте көп мына жақта. Қалай қалыңыз? Қалай нөксті көріп қайттым ба? Көрдім бе. Қалай, нормалі ма? Күшті күшті. Сол бізің ауыл ғой. Сол өткенде сіз көрдім деген YouTube-тан. Иә. Сіз Қазақстаннан келе жатқан нөксті барасыз ба? Молодец, рахмет көргеніңіз үшін. Ассаламу алейкум. Қалай, ұнады ма Қарақалпақстан? Күшті, ұнады. Өзбекстанды дайындалып шықтық. Енді Қазақстанға. Жоқ, келесі аптада шығады. Келесі аптада. Болады, жақсы. Жақсы, сау болыңыз. Мына дейтін Қарақалпақтар Қазақстаннан Өзбекстанға оралып жатқан. Қызық екен осындай шекара. Базар сияқты екен, бір түрлі қызық. Әлде бұл тек Өзбекстан жағынан ба солай? Болды, осы жерден видео жазуды тоқтатайын, әйтпесе қазір тағы да таможня зона, анау-мынау деп миды ашытатын болар тағы. Осында келесі деп білмеймін қай жерден көрсем, мүмкін тек Қазақстан жерінде қосатын болармын камерына. Сіздер айбарттар 10 мыңдағыдан келеді Алматыға дейін. Болды, біз Қазақстандамыз, біз үйдеміз. Такси аласан ғана кіреміз, а? Мен салон алсаң, мына кісілер такси аласан салон бұларда. Дайын салайын. Мен келдім. Промай қатысын. Енді ұяқтан қаз граница жабық адам шықпайды. Қалай қорық өткет. Мен да қанша? Қай жерден? Автобус ма? Екі адам ма? Екеу ма? Неге? Қордайға баратын такси. Болды. Қанша адам бағасы? 4000 теңгеден болды. Бізге 1000 теңге деді. А? 1000 теңге болды. Брат, митсе, маған қарасай. Альфардқа отырып ал. Қаразбенге сен. 100 километр емес сонда. 100 километр. Есептік. Қаразбен кетсеңдерші 5000-нан, иә? Досым, былай қарсай. Қаразбен кетіңдер 5000 болады да таразы. Ары қарай 2000-мен кетесің, 7000-ға түсесің. Қайда? Жоқ, Алматыға сен 10000-ға отырып ал, ар жаққа 500 теңге кіргізіп тастайды сен. Конкретно қаразбен кетті. Енді саған екі ақ адам келіп отырасың, жүреміз. Есе қаразбен кетті 5000. Ары қарай 2000-мен кетесің газелмен. Тур Қордайға шейін. Қазір Шымкентке 7 алған. Шымкентке 1000 теңге беремін. Тек қаразбен кетсің. Қыз көтек ары қарай. Сен саған сол дұрыс болады деп. Қаласаң мына апаймен Таразға келет, или қаласаң менімен Алматыға. Қайсысы? 2000 теңге. Қараздардан қатысасың. 7000-ға қатысасың. Жоқ, сен Қордайдан. Біз заряд беріп отыр ғой қолымызды. Айтпақтарды қарашы. Бірден сезіледі мына жақта. Шымкенттің адамдары, осы оңтүстік адамдары өте пысық екен. Оңай, өте жылдам, тез шекараны өтіп шықтық. Тіпті шекара қызметкері де мені танып қойды. Мені емес, Нарбилді танып қойды. Нарбилге қарап тұрды. Сосын мені көргеннен кейін таныды Нарбилді. Өткенде ашке келген осындай келбетті қайда көрдім деп, қайдан көрдім деп қасын. Біз деген көзге көз түсіп қалдық та қараймын, ол маған қарайды, мен оған қараймын, түсінбеймін неге қарап тұр деймін маған. Сосын қасында мен Нарбилге жақындап қалсам, сосын тек танып тұр. Мынау дейтін Темірланмен жүрген жігіт екен ғой видеодан, Қарақалпақ туралы деп. Қайдан көрдім деп ойлап тұр ғой. Иә. Маған қарап. 2000 ба? Нормально, әдейі ғой, мен кішкене қымбат қой деп жылап отырмын. Салып жіберемін де келістіріп зарядка бермей келістірсін. Суретке аласың ба? Видеоға Ютубқа. Ютубқа мені ма? Мені аласың Ютубқа? Иә, алайын ба? Ала беріңіз. Привет деймін ба? Черняевка, Черняевка привет. Қазір жүреміз ба? Бір адам аламын дедім. Тағы бір адам ба? Бір адам аламын. Ой, енді білмейді. Барлығымыз, үшіміз бамыз ба? Жоқ, бір адамым бар. Ана көп шығалай депті. Бір адам аламын. А төрт адам. Бензин шықпайды ғой маған. Біз енді арзан жүріп жатқанымыз. Ана жерде колсту өзіне. Жарайды, жарайды. Просто сұрағаным ғой, қалай болатын. Алмаса енді. Қымбат. Иә. Мен айтып отырмын ғой, қымбат. Ана жерде Алматыда 5000 алдым. Иә. Салон емес, арабасы. Bye.
болды. Біз Шымкент қаласындамыз. Қазір Нарбел Қордайға дейін такси іздестіруде. Өзбекстаннан шыққанымыз сезіледі осы Қазақстанда екеніміз. Әрдайым елге оралған бұл ерекше сезім, ерекше жылы сезім. Так, біз таңғы 7-де тұрып, 8:30-да шығып кетіп. Шымкентте жеттік 11-де. Айтпақшы, мында Шымкентте сағат 1 сағат алға Ташкенттен қарағанда, сондықтан қазір Шымкентте сағат 12-ден кетіп отыр. Таксиге тапсырыс беріп қойдық, қазір келеді, Қордайға алып кетеді, шамамен 5-6 сағат жүреміз, осын кеште Қордайда боламыз. Яғни бүгін сағат кешкі 9:10-да Бішкекте боламыз деп үміттенемін. Біз такси күтіп тұрғанда Нарбел Мырза не істеп отыр? Тикток баяғы, тикток. Өзбекстанда тикток жұмыс істемейді. Қазақстанға кіріп тикток отырып, тикток қарап жатыр. Болды, кіріп кетті, батып кетті тиктокқа. Такси күтіп отыр, күтіп жатыр қазір. Қордайға жол жүрейін деп жатыр. Границаға дейін, яғни Қырғызстанмен. Сол. Сізге 1 минут, бізге 5 сағат. 5-6 сағат. Болды. Шамамен 6 сағат бір орында отырдық. Мына жақта бізде Нарбел екімізде де бас ауыр отыр. Тау болғасын ба, құлақ бітеледі. Осын акклиматизация ма, бас кәдімгіде ауыр отыр. Өте қатты шаршадық. Қазір енді артта Қырғызстан мен шекара сол арқылы өту керек біз. Бас қатты ауырып тұр. Температура емес, андай давление болып тұр. Таңнан бері тамақтанбадық. Таң мен 2 самса жегеннен бері дым жемедік. Қырғызстанға кіруіміз керек, біз Қырғызстанға жетуіміз керек. Біз таможнедамыз, болды. Қырғызстанда көріскенше. Болды, біз шекараны астық, қазір біз Қырғызстандамыз, жаңа ғана шекараны асқан бойда таксистер жүгіріп келді, шауып ұсыныстар жасады, 1700 сом дейді Бішкекке жетіп қалуға. Кішкене жүріп, мәжі осындай автобусты тауып алдық, 30 сомнан адам басына. Сондықтан егер мында келіп жатсаңыз, міндетті түрде шамамен 200-300 метр өтсеңіз, осындай микроавтобустарға тап боласыңыз. Айырбастау пункттері 24 сағат істей береді. Мен жаңа 4000 теңге наличка болды менде. Сомға айырбастадым. Ал біз наконец-то Қырғызстанда және Бішкекке баратырмыз. Қараш, Өзбекстанға қарағанда мына қараш қандай оживленный, да? Біз кеше центрде жүрдік, адам жоқ та Өзбекстанда. Түнде Өзбекстанда. Уақытта вообще адам жоқ. Тіпті күндіз де адам аз. Күндіз де адам аз. А мында қараш қалай? Адамдарды қарап. Қанша адам? Менде қазір андай сезім. Нью-Йорктағы Times Square-ға қарағанда. Times Square ма? Сонда жүргендер бәрі жарық. Реклама, анау, мынау. Адам көп. Мынау Zoom дейді, мынау Goom дейді. Мұнда да тоже самое. Бізде қазір 700 сом бар. 4000 теңгені ауыстырдым. 1 сом бұл дейтін 5 теңге. Қараңыздар. Кері. Өткен.
Ой, Нарбиль, мені толып тұр, әр түрлі таңдай бері. Бәрінде мастер-карт бар, да? Неге тек қана Optima банкта кезек тұр. РСК банкта мұнда комиссия бар, 150 сом, бұл дейтін 750 теңге. Келесі банкты қараймыз, ақша шешпедім. Мұнда да 150 сом, сондықтан бас тартамыз. Бұл дейтін Демир банк. Бұл да біз дейтін банк Байтушум дегеннен ақша шештік. 2000 жарым сом, 12000 жарым теңге Каспи арқылы. Қазір сіздерге енді көрсетемін. Сонда қандай болады. Банк Байтушум дегенде комиссия жоқ айтпақшы. Кәдімгі 12500 теңге курс бойынша болды, сол 12500 теңге шешті. Осындай 20 сом кішкентай өте, сосын 200 сом, сосын 500 сом, сосын 1000 сом осындай. Дүкеннен симка аламыз, сосын тамақтануға барамыз, ал сосын қонақ үйге барамыз. Мында осын сатып алып жатырмыз. 160 сом, 18 гигабайт, бір аптаға. Болды, біз сим-карталарды алдық. Енді тамақтануға барайын десек, кеш болып қалды, сағат 10:30. Қарап жатырмыз ашық асханалар, бірақ өте аз және 11-ге дейін көбі. Біз KFC-ға келдік, өйткені кеш те қана осында KFC деген фастфудтар істейді. Андай лагман дегендер бәрі жабық. Қазір мұнда дейтін бағалары кішкене ыңғайлы, өйткені артық ноликтері жоқ. Біз дейтін 2 бургер, 2 фри, 2 пепсиколға тапсырыс бердік. Оның барлығы 706 сом, бұл дейтін 3000 жарым теңге. Өлі осы керек ішіңе? Қарақалпыстан қасың келдіңдер? Бүгін келдік Өзбекстаннан. Бүгін келдің Өзбекстаннан. Қырғызстанға. Қазақстанға, иә. Шашқансың ғой. Бүгін таңмен Өзбекстаннан шықтық. Енді жаңа келдік тек. Не ойламадым, Қырғызстанда менде подписчиктер болса танып қояды. Сіз қашан барасыз? Молодец. Мен жағына көрдім. Қазақ қызым олар. Диана. Мен атым Бағыш. Қалай? Бағыш. Бағыш? Ола. Темірлан. Бішкектік. Қалай? Ош. Оштан ба? Ош барасыңдар? Бұйырса барармыз, көрерміз. Даже Қырғызстанда мен бірінші күнде танып қойып отырмын. Бұл енді өте сондай күшті сезім ғой. Адамдар танып қойып, сол келіп амандасып, көрісіп кетіп дегенге. Мен ойлап қойдым, неге көп адамдардың арасынан бізге келіп салам алейкум деп отыр. Әже Тараздың камри тұр. Осындай қонақ үй. Үш қабатты. Енді қақ ортасында емес Бішкектің, бірақ әрже Қырғыз туы. Так, мен осындай бөлме, екі орынға. Бұйнаның ішінде дизайны керемет. Бірінші көзге қаранды тап-таза сияқты. Орамал да бар, тапичка да бар. Мынаға тағы бір орындықтар мына. Қысқа толқынды пеш. Мына жерде жуынатын жер. Мына. Мына жерде душ. Ух ты. Саунасы бар ма не? Қайда жарық қайда қосылады. Менде бассейн бар ғой. Кеттік. Бассейн атсын. Жүресің бе? Е? Қайдасың? Ну, бассейн. Бассейн, что душ ты? Ей, ну, ванна ма? Ана, сауна ма. Ана, сауна сыпа. Мені душ. Қоспа ма, қоспа ма? Айтсан қосып берет бұл. Бірақ қоспай? Не, или бөлек ақшар ма. Душ шартта жанар. Бәрі жақсы ол бәрі? Бәрі жақсы, таза. Барлықтарыңызға қайырлы күн. Бішкекте екінші күн басталып жатыр. Мен нәрсе ноутбукты қалдырып кетем, осы қосып, өйткені YouTube-та жаңа видео жүктеліп жатыр. Ендеше біз дейтін қазір
қалаға шығамыз, дұрыстап тұрып тамақтану керекпіз. Өйткені кеше енді бургер жеді қой, бұл қалай айналдырмасаң да, бұл тағам тамақ емес. Мәрбел Мұрза, не керек сізге? Қайдағы сізге? Мен алшы. Бойыңыз жетпей ма? Бойым жетпейді. Мен қожайыны келіп тиіспендер дейді. Қойшы. Екеу алсайшы, екеу. Дай ма? Дерек. Мұна не болып қасқа? Мұна алмайын ол. Мен қышқылды жегім келмей тұр таң атпай. Ұлы, ішінді ашып көрейік. Жақсы ке? Қышқыл емес. Қышқыл емес, мұқты да бірам дәмі, да? Иә. Біздің сливылар сияқтымыз, да? Көрінді? Мұнда бәрі біздікін дейміз, дейсін. Мұн чайқана. Меню. Борсок. Болды мені нәрбелекімізге. Бөлек осындай. Бөлек осындай кабинка тапчанмен бірге. Мында тегін отыруға, тек қана плов пен шорпа бар деп. Мен өзіме пловға тапсырыс бердім. Нарбиз өзіне шорпаға тапсырыс берді, шай және лепешка. Шорпа плов. Менде мені осындай палау. Мында еттері дейтін өзбекше туралған емес. Қатты ұсақ ет туралған емес, мені осындай тілін-тілінге. Осындай салат, мен осындай шорпа. Шорпо. Шорпа емес, шорпо мында. Сосын шай. Но Нарбиль. Ас шеп отырғандарыңызға болса, ас болсын. Ас шеп отырғандарыңызға болса. Егер сіз қазір тамақтанып отырғандарыңыз болсаңыз, ас болсын. Ей, қошта. Фастфуд тамағын жеп жүріп, KFC, бургер, сондай нәрселерді. Осындай тамақты сондан, сондай барлық сондай тамақтарын ке, осындай тамақ жегенде ол. Аспан мен жер сияқты ол, басқа шағы, өзгеше ол. Мәні, ет көрсетші, етті көрсетші. Осындай, осындай бір тілім еті бар. Мәні, әдейі сол үшін осын алып кетті. Е, әдейі сол үшін пішақпен осындай алып кетті. Осындай еті олады. Менде дейтін мәні осындай палау. Бұл дейтін енді қырғыз палауы деп есептейік. Мұнда өзбек палауындағыдай соус жоқ, мүлдем жоқ, кішкен құрғақта тіпті содан кейін. Бірақ дәмі одан, соған қарамастан дәмі күшті енді. Бізде де осындай палаулар бар, біздер де осындайды күнделікті жеп жүреміз. Сондай қарапайым палау, Ташкенттің өзбектің палауы бізде. Көп кездесіре бермейсі, сондықтан бізге кішкен ерекше болып келеді, бірақ оны да жеп жүрсен тойып қалып, онда ештеңе аса ерекшелігі жоқ болып қалатын анық енді, бірақ оны татпа көп жемегесін, жеп көрмегесін бізге вау деген әсер береді, бірақ осы қырғыз палау дейтін үйреншікті зат. Болды, мен осындай тауыспадым мен дейтін, өйткені анау дейтін тым көп өте үлкен порция салып береді. Кешегі кефисиден арзан шықты. Так, мен осындай Максим деген, Шоро деген бірдеңені алдық. Нарбил қоймайды, алайық, алайық деп. Осыны дәмді, күшті деп. Және оны шай қама деп, ату ашуға қиын болады, атылады деп. Бір дұрыс шығып тұр ма? Ағы тұр ғой. Мына өзін татып көр дәмін. Қалай екен, ұнай ма? Шөптің дәмі ғой. Жем деп отырмыз ғой, жем, жем. Жемнен жасаған нәрсе ғой бұл. Бидай да, бидай, бидай. Жем деп отырмыз, бидай. Бидай? Бидай, иә. Таза, табиғи. Қандай? Сусын. Сыра сияқты. Жоқ, тана, таны бар ғой, таны соның түрі, но несі жоқ. Қандай? Сүті жоқ. Пиві түрі, да? Иә, иә.
Но мен ешқандай алкоголь ішкен жоқ. Ассалам. Алейкум ассалам. Жақсы. Амансыздар ма? Ассалам алейкум. Барбил. Ролан. Оман есен келгеніңізбен? Рахмет. Қалайсыз? Жақсы. Ағам Нарбил. Соңғы видеоны қарадыңыз ба? Қарақалпақ туралы. Ассалам. Күшті шықты, иә. Мынау Ролан. Е, жайдан айтып отыр. Мысырға бірге бардық. Мысырда. Мешітке барғанбыз, аяққа тұрып. Достар, мені біз Роланмен кездесіп қалдық, ол мұнда Бішкекте жүр екен. Осы Оралда да бірнеше рет кездестік, және сол кезде сөйлеспедік. Мүмкін бір жерде тағы кездесіп қалармыз деп, мені мына Бішкекте кездесу бұйырды. Болды біз дейтін қазір. Ролан үшіміз, бір мейрамханада отырмыз. Осындай лагманға тапсырыс бердік. Осы видеода біз үшінші рет тамақтанып отырмыз. Сондықтан үшінші рет тамақтанып отырғандарыңыз болса, ас болсын. Ал, Ролан мырза, мында енді Мысырға оқуға қашан барасыз? Мысырға оқу, иншалла, Құдай қаласа осы декабрьде барады шығармын. Жалпы мында қырғыз тілінен қалай қырғызша сөйлей аласыз ба? Қырғызша көп сөйлемеймін, көбінесе орысша сөйлеп жүрмін. Қырғыз тілін ондай қатты бір үйренбедім де, но кейбір жерлерде қырғызша сөйлеп қаламын. Қатты бір айырмашылығы да жоқ ол жерде қырғыз тілінен. Кейбір сөздер түсінбей қаласың, орысша сұрайсың тағы. Мында байқадым мысалы, көп орысша сөйлейді қырғыздардың өздері де. Өзі де бір-бірімен орысша сөйлейді, қырғызша аз адам сөйлейді, мүлдем аз. Мүмкін біз Бішкектен шыққанда басқа қалаларға, ауылдарға өткенде сол кезде қырғызша тілін еститін болармыз. Бәлкім солай шығар, иә. Мысалы біздерде көбінесе қалалық жерлерде үлкен қалаларда көбісі орысша сөйлеседі. Ал кішкентай қалаларға барған кезде уже біраз қырғызша сөйлесетіндер жоқ та. Жалпы мында Бішкекте бір айырмашылық көрдіңіз бе біздің мәдениетпен, біз тұрып жатқан жақтардан бір айырмашылықтар, ерекшеліктер дегенде? Негізінде көп жерін біздерге ұқсас, көп жерлерді біздерге ұқсас. Бірақ та Бішкекке қарағанда ана жерде бір үндістер көп. Соңғы уақыттары пакистандықтар да көп келді. Үндістер мына жерде олар оқу жатыр ма, бірақ көп мында олар. Мен тұрып жатқан жерім өзі түркиялықтар көп. Сол жерде университеттері бар, өздерінің балабақшалары бар, жатақханалары бар. Және де өзінің Түркиядан келетін тамақтар магазин, кәдімгідей үлкен бір магазиндері бар, супермаркет. Оралдан немесе жалпы Қазақстаннан арзан ба мына жақта тұрған? Біраз нәрселер, иә, арзан. Киім жағы арзан, тамақтар да арзан, даже былай асханаға келсең де біраз бізге қарағанда арзан. Жаңадан мен күріш жедік, бағасы шамамен 800 теңге. Бізде 1000 теңгеден асып кетеді ғой, 1200, 1500-ге дейін. Сол арзан, сол жағынан. Сосын троллейбусте жолақысы 40 теңгеге шықты, 8 сом. Кәдімгі маршруткалар 10 сом, 50 теңге. Біздің Оралдың өзіне 80 теңге, Алматыда оңай мен жүрсең 80 теңге, былай жүрсең 150 теңге. Жақсы мында. Кездескенімізге. Кездескенімізше иншалла. Оралда кездесеміз, бәлкім. Жақсы. Қайырлы келдіңіздер. Жақсы болсын. Роланмен де кездестік бір Бішкектен. Оралдың жігіттері Бішкекте жиналып қалды дейсіз. Шамамен 3 сағат бойы отырдық әңгіме соғып. Нарбилге көп сұрақтар қызық болды. Мысыр жайлы, ислам жайлы, мысыр жайлы. Соған көп әңгіме соғып, енді сағат 12 жарымда бір шықтық. Біздің такси келіп тұр мында. Дұрыс емес мынау ғой. Мына жақта Бішкекте өте көп, оң жақта рөлдегі машиналар. Так болды достар, осымен бүгінгі жалпы осы видео аяқталады. Ертең біз дейтін Дордой базарына барайын дейміз, бұл дейтін Орталық Азиядағы ең үлкен базарлардың бірі. Сол видеоны жіберіп алмас үшін подписаться деп басып жіберіп, тіркеліп менің арнама, менің подписчигім болып, жаңа видеоларды күтіп, солай біліп отырасыздар жаңа видео шыққанын, қоңырау шанын да басып қойыңыздар, мен видео салған бірден сізге
уведомление келіп тұрады телефондарыңызға, сондықтан осындай бір рәсімдерді жасап жіберіңіздер. Болды, келесі алдағы видеоларда көріскенше, сау болыңыздар.